сәлеметсіздер ме құрметті оқушылар бүгін біз алтыншы сынып математикасының үште үшінші сабағын өтетін боламыз сабақтың тақырыбы ұқсас қосылғыштар және ұқсас қосылғыштарды біріктіру жалпы бұл тақырыпты түсіндіру үшін мынандай бір алгебралық қосындыны алып қарастырайық мұнда тоғыз а азайтылған екі қосу жеті азайту үш а деп отырғанымыз алгебралық қосынды екенін сіздер өткен сабақтардан жақсы білесіздер мұндағы байқап отыратын болсаңыздар қосылғыштардың әріп бөліктері бірдей яғни оларда бірдей әріптер бар барлығында а орналасқан демек мұндағы 9 а минус екі а жеті а минус үш а деп отырғандарымыздың әріп бөліктері бірдей екенін көріп отырсыздар біз бұларды ұқсас қосылғыштар деп атаймыз не үшін ұқсас екені сіздерге түсінікті өйткені олардың әріп бөліктері бірдей тағы да қайталап айтамын сонда біз бұл жерде мынандай анықтама шығара аламыз әріп бөліктері бірдей қосылғыштарды біз ұқсас қосылғыштар деп атайтын боламыз ұқсас қосылғыштардың бір бірінен айырмашылығы коэффициенттерінде ғана болады немесе бір біріне мүлдем айырмашылығы болмайды мысал үшін 3B үш b минус 7 б көріп отырсыздар әріп бөліктері бірдей демек ұқсас қосылғыштар тек қана коэффициенттері ғана әртүрлі бірінші қосылғыштың коэффициенті үшке тең екіншісі беске үшіншісі минус жетіге тек қана айырмашылық коэффициенттерінде ғана бар демек бұл қосылғыштарды біз ұқсас қосылғыштар деп аламыз немесе минус 7 және минус жеті яғни мүлдем бірдей коэффициенттері де әріп бөліктері де бірдей бұлар да ұқсас қосылғыштар болып табылады сонда ұқсас қосылғыштардың айырмашылығы немесе коэффициентінде болады немесе мүлдем айырмашылығы болмайды әріп бөліктері міндетті түрде бірдей болу керек ал енді ұқсас қосылғыштарды біріктіру жайлы айтайық төрт б азайтылған жеті б қосылған бес б қосылғыштарын алайық енді бұл жерде көбейтудің үлестірімділі қасиетін пайдаланып ұқсас қосылғыштардың ортақ әрібін жақшаның сыртына шығарайық сонда барлығында б әріпі ортақ б ны жақшаның сыртына шығарып жіберсек жақшаның ішінде тек қана коэффициенттер ғана қалады б ны көбейтіп жақшаны қайтып ашатын болсақ бастапқы өрнек шығады көбейтудің үлестірдлік қасиеті бойынша жақшаны ашып тексеріп көрсеңіздер болады сол үшін барлығында бірдей ұқсас көбейкшіш болғандықтан оның жақшаның сыртына ортақ әріпті шығарып жібердік енді бұл жерде жақшаның ішіндегі амалдар орындайтын болсақ төрттен жетіні азайтатын болсақ минус үш қалады оған минус үшке бесті қосатын болсақ екі шығады екіні жақшаның сыртындағы б ға көбейтіп жазатын болсақ екі б деп жазуымызға болады мұндағы б деп отырғанымыз ортақ әріп яғни жақшаның сыртына шығарған ортақ әріп жақшаның ішіндегі олардың коэффициенттері ал екі б деп отырғанымыз өрнектің ықшамдалған түрі біздегі бастапқы қосындының ықшамдалған түрі мына түрде болады екен демек ұқсас қосылғыштарды қосу үшін ұқсас қосылғыштарды біріктіру керек біз сіздерге қазір көрсеткен мысал ұқсас қосылғыштарды біріктіруге де келеді ұқсас қосылғыштарды біріктіру үшін мынандай амалдар қолданамыз біріншісі олардың коэффициенттерін қосу керек мінеке көріп отырсыздар біз ең алдымен жақшаның ішіндегі коэффициенттерін қосып алдық ал екінші алынған нәтижені ортақ әріпке көбейткішке көбейтіп жазу керек мына жерде алынған нәтижені біз жақшаның сыртындағы ортақ әріпке көбейттік және шыққан көбейтінні жауап ретінде жаздық алгебралық қосындыда ұқсас қосылғыштардың әртүрлі яғни бірнеше түрі болуы мүмкін мұндай жағдайда әртүрлі ұқсас қосылғыштардың астына түрліше сызып соған қарай біріктіріп шығуымызға болады мысал үшін 5 x азайтылған 2y қосылған, 1 5, қосу қосылған 1. Жері бір бүтін оннан бес қосу үш игек азайтылған үш икс қосылған бір бұл жерде көріп отырсыздар ұқсас мүшелердің бірнеше тобы бар бұл жерде әрібі жоқ өрнектер бар мінекей бір бүтін оннан бес пен плюс бір деп отырған бұл әрібі жоқ мүшелерін біз бос мүшелер деп атаймыз өйткені олардың әрібі болмайды демек алгебралық қосылғыштың ішінде осындай әрібі жоқ өрнектерді көрсеңіздер оларды бос мүше деп қарастырасыздар ал енді бұл жерден ұқсас мүшелерін іздеп қарайық мұндағы 5x қа ұқсас мүше минус үш икс өйткені екеуінің әріп бөліктері бірдей екі игек бұларға ұқсас емес өйткені әріп бөлігі бірдей емес сол себепті бес икс пен минус үш ті бір біріне ұқсас деп алып олардың екеуінің құрамынан иксті жақшаның сыртына шығарып жібереміз сонда жақшаның ішінде бес және минус үш деген өрнектер қалады бұны көбейтіп ашатын болсақ бес икс азайтылған үш икс деген өрнегіміз қайтып шығады ал енді келесі ұқсас мүшелер тобын іздеп қарайық бұл жерде әрине минус 2 игрек және плюс 3 игек мүшелері ұқсас сол себепті қосу деп аламыз алгебралық қосынды болғандықтан жақшаның ішінде минус 2 мен үш қалады плюс y игректі ортақ көбекші ретінде жақшан сыртына шығардық көбейтіп жақшаны қайтып ашатын болсақ минус екі игрек және плюс үш деген өрнегіміз қайтып шығады және ең соңында бос мүшелерді бір біріне қосу деп үшінші жақшаға жазуымызға болады мінекей осылайша біз ұқсас мүшелердің барлығын бір бірімен біріктіріп -бірік шықтық енді тек қана амалдар орындау қажет 5 үшті алатын болсақ екі болады оны иксқа бөлсек екі x шығады тең деп екі ті жазып аламыз мұнда минус екі плюс үш плюс бір шығады плюс бірді игреқа көбейтсек бір игрек болады бірақ өткен сабақтарыңызда не істеріңізде болатын шығар бір немесе минус бір деген коэффициент жазылмайтын сол себепті бұл жерде плюс бір игрек шықты ол коэффициент жазылмайды демек біз тек қана плюс игрек деп жазамыз бұл жерде коэффициенті бір екені сіздерге түсінікті ал соңғы жақшаны орындайтын болсақ бір бүтін оннан беске бірді қосатын болсақ екі бес шығады мінекей осылайша ұқсас мүшелердің бірнеше тобы болған кезде қалай біріктіру қажет екенін түсінген боларсыздар өрнекті ықшамдап мәнін табуға байланысты мынандай бір мысал қарастырайық үш а азайтылған жеті а қосылған бес бүтін оннан екі а б мұндағы а деп отырғанымыз тең б деп отырғанымыз минус екіге тең бұл сандарды өрнекке бірден қойып есептеп шығаруға болады бірақ ол кезде өрнек ұзап кетеді есеп шығаруға көп уақыт жұмсаймыз біз сол себепті бұны ең алдымен ықшамдап алайық ықшамдау үшін сіздер өте жақсы білесіздер бұлардың барлығы ұқсас қосылғыштар өйткені көріп отырсыздар әріп бөліктері барлығыныкі бірдей әріп бөліктері бірдей болғандықтан бұл өрнектен біз а б ны жақшаның сыртына ортақ көбейтік ретінде шығарып коэффициенттерді жақшаның ішіне жаза аламыз онда ол мына түрде болады яғни жақшаның сыртына а б ортақ көбейткіш ретінде шығардық әріптерді ал енді жақшаның ішінде 3 минус жеті қосылған бес бүтін оннан екі өрнегі қалды яғни таңбаларын өзгертпей жақшаның ішіне жазып шықтық жақшаның ішіндегі амалдарды орындайтын болсақ үштен жетіні азайтатын болсақ минус төрт болады минус төртке бес бүтін оннан екіні қосатын болсақ плюс бір бүтін екі болады ал бір бүтін екіні а б ға көбейтеміз сол кезде екі а б болады ал енді а төртке тең б минус екіге тең екенін білеміз мұндағы а және б ның орнына жоғарыдағы мәндерді қойып жатамыз сол кезде бір бүтін оннан екі көбейтілген төрт көбейтілген минус екі түрінде жазылады ал енді бұны есептейтін болсақ бір бүтін оннан екіге төртті көбейтетін болсақ төрт бүтін оннан сегіз болады төрт бүтін оннан сегізді минус екіге көбейтсек минус тоғыз бүтін оннан алты шығады мінекей осылайша біз берілген өрнекті ықшамдап ондағы әріптердің орнына сан мәндерді қойып жаздық сонда бізде жауап минус тоғыз бүтін оннан алты шықты осымен үште үшінші сабағымыз да аяқталды ал енді осы сабаққа байланысты тағы да басқа есептерді келесі видео сабақтарынан көре аласыздар